Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Мен физика пәнінің оқытушысы Олжабек Нағима Сәбитқызы боламын. Бүгін біздің сіздермен қарастыратын тақырыбымыз механиканың бөлімі динамика. Яғни динамиканы сипаттайтын негізгі ұғымдар мен шамаларды, Ньютонның заңдарын, табиғаттағы механикалық күштер жайлы үйренетін боламыз. Денелердің қозғалысын зерттейтін жалпы физиканың алғашқы бөлімі механика. Механика үш бөлімнен тұрады. Олар кинематика, динамика, статика. Кинематика бөлімінде денелердің қозғалысын анықтайтын себептер қарастырмайды. Оларды динамика қарастырады. Динамика денелердің өзара әсерлесуін және осы әсерлесуден пайда болатын қозғалыстарды зерттейтін механиканың бөлімі. Динамиканың негізіне 1687 жылы Ньютон тұжырымдаған қозғалыс заңдары жатады. Яғни, динамикадағы негізгі ұғымдар мен шамаларға тоқталатын болсақ, бірінші шамамыз инерттілік. Инерция – дененің бастапқы күйін сақтай алу қабілеті. Егер денеге басқа денелер әрекет етпесе, немесе олардың әрекеті теңгерілген болса, онда дене тыныштық күйін сақтайды. Не болмаса түзу сызықты бір қалыпты қозғалысын жалғастырады. Бұл инерция заңы деп аталады. Инерция құбылыстарын біз күнделікті өмірде кездестіруіміз мүмкін. Сондықтан да инерция құбылысына мысалдар келтірейік. Тыныш тұрған хоккей шайбасына бала әсер еткенде, онда шайба инерция әсерінен қозғалады. Тыныш тұрған жүк машинасының кенеттен қозғалысы онда орналасқан жүктің артқа қарай қозғалуына себеп болады. Немесе жүк машинасы солға қарай бұрылған кезде, онда орналасқан жүктің оңға қарай қозғалғанын байқауға болады. Бұл инерциялық қозғалысқа жатады. Тағы да пойыз қозғалып бара жатып тоқтаған кезде, пойыздың ішінде орналасқан кітаптың жерге құлауын инерциялық құбылысқа мысал ретінде алуымызға болады. Мысалы, трамвайда байқауға болады. Трамвай қозғалып бастағанда біз артқа шалқаямыз. Өйткені біздің денеміз алдыңғы күйін сақтауға тырысады. Тек қана аяғымыз трамваймен бірге қозғалып бастайды. Трамвай тоқтағанда біз алдыға еңкейеміз. Денемізді әлде бір үлкен күшпен итеріп жатқан секілді болады. Негізі осы құбылысты қозғалып келе жатқан транспорттық құралға қатысты сипаттағанда біз жалған күш, инерция күшін қолданамыз. Масса – денелердің инерттілігін сипаттайтын скаляр шама. Қарапайым бақылаулар әртүрлі денелерге бірдей күшпен әрекет жасаса, олардың түрліше өтеу алатынын көрсетеді. Егер де екі шарға бірдей күшпен әрекет еткен, онда олардың біреуін жылдамырақ, екіншісінің баяу қозғалғанын көруге болады. Бұдан массасы ауыр дене баяу қозғалатынын, ал массасы жеңіл дене жылдамырақ қозғалатынын көруге болады. Дененің массасы неғұрлым үлкен болса, белгілі бір күш әсерінен оның соғұрлым аз болса, белгілі бір күш әсерінен оның соғұрлым аз болатын болса, ал дененің массасы аз болатын болса, онда оның соғұрлым байқауға болады. Ал енді тағы да бір мысал. Егер массалары бірдей болатын екі арбаны ажырататын болса, онда екі арбада бірдей арақашықтыққа жылжитынын байқауға болады. Яғни массалары бірдей арбалар бірдей жылдамдықпен қозғалады. Ал енді бірінші арбаға ауыр жүкті қойса, оларды жіппен жалғап ажырататын болсақ, массасы ауыр арбаның аз жылдамдықпен қозғалатынын, ал массасы жеңіл арбаның жылдамырақ қозғалатынын көруге болады. Яғни, бірдей күш түсірілген жағдайда денелердің алатын үдеуі олардың массаларына кері пропорционал екендігіне көз жеткізуге болады. Масса бізде М әрпімен белгіленеді. Халықаралық бірліктер жүйесінде массаның өлшем бірлігі ретінде килограмм тағайындалған. Енді біздің келесі шамамыз ол күш деп аталады. Денелердің өзара әсерлесуін сипаттайтын векторлық шама күш. Яғни күш F әрпімен белгіленеді. Оның халықаралық бірліктер жүйесіндегі өлшем бірлігі Ньютон.
Күш бізде векторлық шама болғандықтан, денеге әсер ететін күштің бағыты дененің қозғалыс бағытымен сәйкес келеді. Егер денеге күш әсер ететін болса, дене үдемелі қозғалады және де деформацияға ұшырайды. Денеге әсер ететін күш үлкен болатын болса, онда дене үлкен үдеумен қозғалады. Егер күштің шамасы аз болатын болса, дененің үдеуі де аз шамаға ие болады. Денеге бір мезгілде бірнеше күштер әсер ететін болса, егер денеге бір мезгілде бірнеше күш әсер еткен жағдайда, денеге әсер ететін тең әсерлі күш жеке күштердің векторлық қосындысына тең болады.